Қаларылық темір жол жолаушылары тасымалы. Бұл сала жыл сайын біртіндеп дамып келе жатыр. Жауапты компания бүгінде тиісті техника, яғни жаңа электропоездарды сатып алу үстінде, оның үстіне жол серіктер арнайы оқулардан өтіп, қызмет көрсету сапасы артып жатыр. Ал электропоездардың өзінде заманауи технологиялар қондырылу үстінде, оның ішінде Wi-Fi, ақпараттық тақталар орнатылды. Бүгін бәрін тарқатып айтып береміз. Ассаламу алейкум, эфирде Драйв. Облыс және қала аралық тасымал ұйымдастыру ісі бүгінде өте маңызды бағыттардың бірі. Әуе және тас жолынан басқа темір жол арқылы елді мекендерді байланыстыру Қазақстан темір жолы компаниясының жақын болашақтағы басты жоспарлары болып табылады. Бүгінде әлеуметтік маңызды темір жолдар белгіленген инвестиция және даму министрлігі бастамасымен өңір аралық жаңа бағыттар қарастырылып жатыр. Для перевозки пассажиров мы используем как и пассажирские вагоны, так и... Біз жолаушылар тасымалына вагондардың екі түрін қолданамыз. Оның бірі электровагондар және екіншісі моторлы вагондар. Соңғы жылжымалы құрам оңтүстікке қатынайды. Шымкент-Түркістан, Шымкент-Сарағаш бағыттарында жүреді. Ал электропоездар негізінен елдің орталығында шоғырландырылған. Олар Астана-Қарағанды, Астана-Көкшетау, Астана-Атбасар және Астана-Павлодар бағыттарында қатынайды. Сондай-ақ Қарағанды облысынан өңір бойынша жүретін Қарағанды-Ағадыр жылжымалы құрамы бар. Қазақстанда электропоездардың бірнеше түрі бар. Олардың дені ресейлік өндіріс ошақтарында шығарылған. Негізінде жылжымалы құрам 2003 жылдан бері жаңартыла бастады. Осы уақыт аралығында түрлі санаттағы 100-ден астам вагон сатып алынды. Су жаңа заманауи жылжымалы құрам Астана мен Көкшетау қалалары арасында қатынайды. Изготовлен по требованиям технического регламента того же нового союза, а это значит, что... Жолаушылар тасымалына арналған жылжымалы құрам вагондары кедендік одақтың барлық техникалық талаптарына сай жасалып шығарылған. Яғни бұнда басты назар жолаушылардың қауіпсіздігі мен тасымал құралының сервисті қызмет көрсету жағдайының жақсарғанына аударылып отыр. Мәселен, оқыс оқиға орын алып пойыз кедергіге соғылған жағдайда локомотивтің алдыңғы бөлігі соққыны қабылдап, жылжымалы құрамның рельстен шығуына төтеп бере алады. Бір сөзбен айтқанда, жолаушылар мен локомотив бригадасының қауіпсіздігі жіті бақылауға алынған. 2016 жылы сатып алынған электропоездардың кепілдендірілген жұмыс істеу мерзімі 30 жыл. Десе де көлік құралын одан артық мерзімде де қолдана беруге болады. Болжам бойынша жылжымалы құрам 2046 жылға дейін рейсте жүре алады. Бүгінде қала аралық тасымалдағы 115 вагонның 20-сы 10 жыл бұрын рельске қойылған. Қалған вагондар 2010-2016 жылдар аралығында сатып алынған болатын. В целях безопасности пассажиров, проезда пассажиров. Вагондар ұзақ жылдар бойы қызмет ету үшін бірқатар қауіпсіздік шараларын қолға алдық. Біріншіден, вагон аралық өтпелерде, тамбурларда және салон ішінде бейне бақылау камералар орнатылды. Кейбір жолаушылар көп жағдайларда орындықтарды сызып, әйнектерді ластап, вагон қабырғаларын сырып кететіні бар. Осындай олқылықтардың алдын алу үшін бақылау жүйелерін іске қостық. Олар машинистің кабинасында да бар. Осы шаралар арқасында қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етіп, тәртіпті қатаңдаттық. Жаңа вагондар бұрынғы кеңес одағының жылжымалы құрамдарынан қарағанда өте ыңғайлы. Орындықтары жұмсақ материалдармен қапталып, есіктері автоматты түрде немесе бір қолмен жеңіл ашылады. Мүмкіндігі шектеулі және кішкентай балалармен жүрген азаматтарға да барлық жағдай жасалған. Әжетханаларда балдырғандардың киімін ауыстыратын орындар қарастырылған. Вагоны, салоны очень теплые. Вагондар бірінші, екінші және үшінші санаттарға бөлінсе де, қызмет көрсету сапасы бәрінде бірдей жоғары деңгейде. Салон іші жылы кондиционерлермен қамтылған. Очень удобно. Сейчас, во-первых,
Жаңа вагондар маған өте ұнайды. Билеттерде әрдайым бар. Көбінесе жазда сапарлағанды жақсы көремін, бірақ қыста да өте ыңғайлы. Проблема жоқ. Онлайн аласында, касса келіп аласында уақыт болса. Ешқандай не жоқ. Тез аласың, тез. Электричка очень сіздереді тез. Вагонның салон ішінде ақпараттық тақталар орнатылған. Онда жылжымалы құрамның жүру бағыты, сырттағы және іштегі температура көрсетіліп тұрады. Қосымша техникалық жаңашылдықтардың бірі – ақпараттық ойын-сауық жүйесі. Оған смартфон немесе планшетпен қосылуға болады. Пойызда басқару және техникалық жағдайын тексеру ісі де осы заманауи технологиялар көмегімен жүзеге асырылады. Мы видим состояние, скажем... Пойыздың техникалық жағдай, электрондық жүйелер арқылы тексерледі. Салон ішіндегі температура жүріс бөліктердің жарамдылығының бәрі арнай жүйенің бақылауында. Бәрі борттық компьютер арқылы қадағаланады. Диспетчерлік орталық жылжымалы құрамен тікелей байланысқа шығып, вагон ішіндегі сыртындағы және машинистің кабинасындағы жағдайды онлайн көріп отыралады. Бейне бақылау жүйесі орнатылды деп айттық. Солардың көмегімен бірталай жұмыс жеңілдеді. Бейне бақылау жүйесінің арқасында жол серіктердің қызмет көрсету сапасы артты. Сондай ақ қала аралық тасымал бағыттарының ерекшеліктері ескеріліп, ұсынылатын қызмет түрлері іріктелді. У нас светло, тепло, уютно, комфортабельно. Есть первые, вторые классы. Қызмет көрсету сапасын арттыру үшін біз арнайы оқу курстарынан өттік. Қазір жағдай басқа, бәрі жоғары деңгейде. Пойыздар ыңғайлы. Жаңа болғандықтан заманауи технологиялар да қарастырылған. Жол серігі ретінде өзіме электропойызда қызмет еткен жеңілірек. Қарапайым жылжымалы құрамдарда тәуліктер бойы еңбек етуге тура келеді. Ал мында жарты тәулік қана жұмыс істейміз. Демалып үлгереміз, шай тасып, төсек ауыстырудың қажеті жоқ. Яғни назарымызды өзге қызмет түрлеріне көбірек бөлеміз. Мынау 75 бағытында 4 бригадамыз. 4 бригада күн бойы ауысып шығамыз. Бір күн таңды кетіп кеше келіп, екі күн, үш күн демалып, сосын тағы қайтадан жұмысқа шығамыз. Жолаушылар тасымалыларда олар 4 күн істеп, 4 күн демалып, 4 күн уже жол жүру керек болады. Олардың да графигі бас бөлек, біздік график. Әрине жақсы бізде. Электропойыздар жазғы демалыс және мереке күндері жолаушыға толып кетеді. Бұл кездерде тасымал компаниясы вагондар санын арттырады. Жол серіктер сөзінше, жоғары сұранысқа қарамастан билеттер бағасы өзгеріссіз қалады. По отзывам наших коллег зарубежных стран СНГ. Тұмыды елдеріндегі әріптестеріміз біздің тәжірибемізді үлгі тұтады. Тіпті ресейлік компаниялардың өзі қазақстандық вагондарда көрсетілетін қызмет сапасына қызығады. Оған негіз бар. Біз біріншіден қызмет көрсету сапасын арттырдық. Жол серіктер экспо кезінде тіл үйренді. Яғни шетелдік жолаушыларға қызмет көрсете аламыз. Техникалық жабдықтар жаңартылып, вагон іштерінде ғаламторды қолжетімді қылдық. Ақпараттық тақталар қойылды. Мұның бәрі зор жетістік. Жол серіктер ұшақтың борт серіктері секілді арнайы курстардан өтті. Бір сөзбен айтқанда, жыл сайын барлық қызмет түрлерінің сапасы артып келеді. Тасымалдаушы компания өкілдерінің сөзінше, жолаушылардың ең көп нөпірі 2017 жылы экспо кезінде болған екен. Барлығы 11 айда 2,5 миллион адам электропойызбен қатынаған. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман авиа, авто және темір жол саласына қатысты өзге тың ақпарды хабар24.kz сайтынан іздеп табаласыздар.